Германияда дизельсі бойынша сот үкім шықты. Стегі басты фигурант Ауди компаниясының бұрынғы башысы Руперт Штадлерге шартты түрде 1 жыл 9 айға бас бостандығынан айыру туралы жаза кесілді. Және 1 миллион еуродан аса айыппұл салынды. Оған көліктен ауаға тарайтын зиянды газ мөлшерін өлшеу құралды өзгертіп, сатты деген айып тағылған. Топ-менеджер кінәсін мойындады. Германияда дизельге қатысты бұлдау 2015 жылы туындаған. Тергеу Ауди компаниясы көліктеріне ауаға шығатын зиянды газдың мөлшерін төмендететін бағдарлама орнатқан анықтайды. Сот бірлестіктің әрекетінен зиян шеккендер өте мақы алатын атап өтті. Тұтынушы егер компанияның осы заңсыз әрекетінен жапа шексе, ешқандай сараптамалық қорытындысыз-ақ көлік құнынан 5-10% көлемінде өтемақы ала алады. Басқа соттарда осындай істерді қарап, өтемақы көлемін өздері белгілеуіне құқылы. Бұл үшін оларға шығын көлемін анықтаудың қажеті жоқ.